Құрметті менің каналыма кіріп тамақтарды көріп жүрген отандастар, замандастар, достар. Бүгін сіздермен бірге мына түрлі түсті қырыққабат. Оның көп түрлі түсті қырыққабаты бұл жаңа брокколи деп аталады. Екеуін қосып, әдемілеп майсыз күйінде мына табаға салып, духовкаға пісірілетін. Запеканка, запеканканың қазақшасын пісірме деп аударыпты, сол пісірме дайындауды көреміз. Оның үстіне, пісірменің үстіне саңырауқұлақ қуырып саламыз өз алдына. Сонда бір әдемі тамақ болады. Саңырауқұлақ қуыру үшін оған пияз, сосын жаңағы бұрыш, сосын да дәмдеуіштер бар өзіңіз қалаған. Соның барлығын қосып жасап аламыз. Қазір бірінші мыналардың гүлдерінің бәрін ажыратып, мына қайнап тұрған суға 3 минут салып аламыз да, оны мына табаға сала береміз. Үстіне сосын мына саңырауқұлақты қуырып саламыз. Қазір саңырауқұлақтың небір ақ жерде өскен, табиғи таудың етегінде өскен, оңтүстік өңірінде екеп жатқан саңырауқұлақтар бар, бірақ қазір мен оны алған жоқпын. Мына қолымда бармен істеп жатырмын. Бұл жаңағы вешенки деп аталады. Бұның шампиньон деген түрі де бар. Соны жақсылап мына пиязбен, мына бұрышпен қосып, бір 10 минуттай қуырып аламыз да, жаңағы пісірмеміздің үстіне саламыз. Ана қайнап жатқан суымызға тұзын саламыз қазір. Тұзын салып болғасын мынау әдемі гүлді майдалап ажыратылған арарасы қырқырамыз, салып аламыз. Қайнаға ашып кеттіңіз. Енді оған мына брокколи дейді, жасыл түрлі түсті қырыққабатымыз әдемілеп, қараңызшы, керемет бөлінді. Оны саламыз. Енді батырып аламыз дағы. Қазір 3 минут қайнап шыққаннан кейін бір 3 минут сағат қойып қойып 3 минут қараймыз. 3 минуттан кейін алып қоймасаңыздар бұл жарап пісіп кетеді. Енді сулеп ортада 3 минутте қайнайын деп жатқан кезде біз саңырауқұлақты қуырып аламыз. Көрдіңіз ба? Көрдіңіз. Саңырауқұлағымыз қуыру үшін мына қалай кесілгенін көрсетуім керек еді сіздерге. Мен бөліп-бөліп арасын вершинге деген саңырауқұлақ. Бұны пісірмесе де болады, себебі бұны ол жерде өспейді. Бұны кәдімгідей қолдан өсіреді. Сондықтан бұның ішінде микроб, анау мынау деген болмайды. Сондықтан қалай қорма пісіріп жүрмей-ақ сразу тікелей қазанға салып, табаңызға салып қуыра беруіңізге болады. Сонда саңырауқұлақ пен қырыққабат араласқан ерекше пісірме болуға тиіс. Себебі сондай арықтағысы келіп жүрген қыздарға сондай жақсы тағам болып есептеледі. Міне қазір бірінші жаңағы саңырауқұлағымыз қуыру үшін бірінші пиязымыз әдемілеп қуырып алуымыз керек. Пиязымыз неғұрлым көп болған сайын саңырауқұлағымыз да жақсы дәмді болып шығады. Мынау саңырауқұлағымыз көп болса бір 400 грамм шығар. Пісіріп жатпай әдемі қуыра саласыз. Қырыққабатымыз қайнап қазір ішіміз өткенше асықпай саңырауқұлағымызды қуырып аламыз. Енді оған тұзын салайық. Бұрышын салыңыз. Аздап қызыл болса салып жібереміз. Түрлі-түрлі дәмдеуіштерді қоссаңыз бола береді. Өзіңіз ұнатқан дәмдеуді қоса береміз.
Şangırağı atılır. Şimdi 20 minitayı kuramız. Bu şangırağı 40 kabatka salmayak, bu kuruğun günde katı soğuk dişimizde oladı. Katı soğuk soyaq, bu ödünün soğuklarınızda oladı. Bu kalağanımızda, ödünün müziği belanıqta. Benim osay arğaraya kura veresim. Ek az kastan alıp, yakı salam. Hala. Pişmeyi tolgan ademi kap kabatımızda. Ak. Mal kuyuk jasıl buruk kelet. Mal kutukunun asına salatın tabağa. Örgeni sala veremiz. Bu kurduğunuzda on tuz salmayız. Sivir tuz alın soğa salındır. E, şimdi buna sanır oğlağımız. Bu da ayaqtalı saldı. Sen kütü tıramız da. 10 minitay soğanı kütemiz da. Onda salgı veremiz bizde. Bu sanır oğlağımız da soğudu. 40 kabarttın. Edeme deme. Üstüne jana. Bunların tozu var. Bırak buruşun sivir veremiz. Kızıl buruş, kara buruş sevim desen sevim veresiz. Şimdi o sağımla ucuna demeli sanır oğlağımızda. Salamız betine. Bu da sanır oğlağımızda. Bu da sanır oğlağımızda. Sanıraulukun qosılğanda bir ademi dem beredi. Jasap körüngizler. Köresizler. Sanıraulak jaqsı öret adamlar bolat kaz. Kaz sanıraulak degen nağıstık jaqta küçtü bolat. Mayın tümde qaldırıp kadımgıdey. Әдем болды. Енді осының бетіне мына үш жұмыртқамызды езік. Кішкентай тұзын қосып жіберейік. Тоқымызды қосып қойдық. Қазір тоқымызды сала саламыз, қызып тұр. Пока. Енді осыған қаймағымызды жібереміз. Қаймағымыз кетеді бір 100 грамм болса да болады. Көзіңізден қарайсыз ғой. 150 грамм болса да болады. Сұйықтау. Анау несі майлылығы төмен. Қаймағы саңызда болады. Майлылықтың керегі де жоқ. Осыған есім мына үккіштен өткізген сыр дейді. Үрімшігіміздің жартысын қосып жіберіңіз. Сонда мына жаққа араласып қасына келеді. Бұрышымызды қосып жібереміз. Бұрышымызды әдемі болып сіңеді. Енді осының бетіне құя салу керек ол үшін мына гүлдеп әдемілеп қояйық. Қызыл бұрышымызда дастырхан болған әдемі бір керемет көркемдеп қойылады. Қалай көркемдегіңіз келсе, солай көркемдеңіз. Енді мына сұйықтауымызды әдемілеп құйып шығамыз. Алдың жолды біз бағдарламада түрлі түсті қабатты қуырғанбыз. Бұл жолы қуырмадық. Бұл жолы бетіне әдемілеп дұға көдіға салып майсыз қылып істеген түріміз осы. Бұл 40 қабаттың жасылы болсын, түрлі түсі болсын, керемет пайдасы зор. Біз көбінесе мән бермей, жей бермейміз. Қазір бұлардың сезоны басталды. Қалыңызда осыны жасап көріңіз, керемет тұған отбасыларымыздың бәріне ұнайды. Енді мен осыны қызып тұрған духовкаға салып жібереміз. Бір 20 минут, 20 минуттен алып көреміз.
25 минуттай турды. Пісірмеміз. Енді көрейік бұны. Енді қалай кессеңіздер де кесіп салып отбасыңызға бере береміз. Ыстықтай алма қиын. Мені пісірмеміз. Мені көріңіз арасындай олдың. Саңырауға қосылған түрлі түсті көк, сары, қырыққабат пен қосылып дайындап жей берсеңіздер болады.